12 жасқа толған балаларға көрсетуге рұқсат берілген. Ассаламу алейкум. Эфирде сүбелі сөз бағдарламасы. Сіздермен бірге Мұхтар Нияз. Бүгінгі біздің бағдарламамыздың қонағымен таныс болыңыздар. Қазақстан Республикасы Жоғары сот төрағасының кеңесшісі Сүлеймен Сағатбек Болатұлы. Аға, студиямызға қош келдіңіз. Сөзге тоқтау деген сөздің өзінің ар жағында осы тек қана сол шешендердің, билердің ғана емес, осы әділ сот, әділ төрағалардың шыққан шешіміне ешқандай наразылық танытпай, бір ауыздан келіскен. Қазір біз байқап отырмыз, адамдар осы заңды аса қатты біліп кетті ме, әлде өзінің құқығының ар жағынан шегінен шығып кетті ме, мына сот жүйесінің өзінің құқығымызды білудің екінші жағына шығып кеткен сияқтымыз. Кез келген жерде сот көп, соттың ісі көп, сотта жатқаны көп, беріп жатқаны көп, екі адамның бір болмашы сот адамдардың арасында. Қазіргі неге осында болып кеттік, аға? Енді сіз ішінде жүрсіз ғой осында. Әйтеуір кімді көрсеңіз де сотта, я өз соттасып жүреді, я ағайын соттасып жүреді, бәрі әйтеуір соттың айналасында жүреді. Бейімбеттің байда қайдан келесің, соттан келемін. Қайдан келесің, соттан келемін деген әңгімесін. Сол бір, бұл бәрі біз Совет үкіметінен ба, әлде патшалық Россияны бізге бойымызға сіңдірген қасиеті ма? Одан бері мынау енді жаһандану заманынан бастап біз өзіміздің ұлттық қадір қасиетімізді жоғалтып бара жатқандығымыздан ба, біз енді шынымен жылдан жылға даукес болып бара жатырмыз. Енді ол статистикалық мәліметтердің өздеріне қарағанда да соттар 2 миллионға жуық істер қарайды екен жылына. Енді оның үстінде 900 мыңның үстінде тек қана азаматтық істер екен. Енді соған қарап отырсақ, енді орта есеппен алсақ, сонда осы 2 миллион даудың айналасында ол енді жаңағы тарап екеуі болатын болса, оның ағайыны болатын болса, оның жаңағы мемлекеттік органдар бар, соты бар, прокуратурасы бар, адвокатурасы бар, басқасы бар деймін да, бәрі сотқа қатысып жүретін болса, сонда мемлекетімізде басқа шаруа істемей ме дейсіз ғой? Басқа шаруа емес, оны үштен бірі соттың айналасында жүрген көрінеді енді. Енді сондықтан да бұл жылдан жылға даукес болып бара жатырмыз. Ол енді көрініп тұрған мәлімет. Қит етсе болды, бір-біріміз сотқа сүйрейміз. Оның ішінде жаңағы ағайындылар да бір-бірімен болмашыдаумен, көршілер де қызметтес, мысалға мемлекеттік орындар қызмет істеп жүргендер де еңбек даулары да көбейіп кетті жылдан жылға. Сондықтан да соңғы жылдары қарап отырсақ, даукестің деңгейі өте көбейіп бар. Қай салаларда нақтырақ, мысалы? Енді даукестіктің оның ішінде жаңа келісім шарттан туындайтын даулардың, жер дауы, неке дауы, ерлі зайыптылардың жаңа неке бұзу даулары, ең өршіп тұрғаны осындай даулардың түрі. Енді елбасымыз қазір соңғы уақытта дамыған елдердің өз біздегі моделін қалыптастыру, осы әйтеуір 30 елдің қатарына кірудің үлкен бір алғы шартында сот жүйесін сотқа дейінгі институттардың жұмысымен шешейік деген үлкен бір қазір осындай бір қозғалу тастап жатыр. Бұған менің ойымша сіздерден де бос қарап қалып жатқан жоқсыздар, бұған жан жақты жұмыстар атқарылып жатыр. Осы туралы, бастамаларыңыз туралы бастасаңыз. Осы елбасының тапсырмасын орындау мақсатында біздің жоғары сотта үлкен іс-шаралар белгіленіп, жүйелі жұмыстар атқарылуда. Соның аясында 7 бағдарлама бойынша жұмыс топтары құрылған. Олар ғылыми негізделіп, осы себеп пен салдарларын, сот жүйесінің жұмысын қалай жақсарту мақсатында жұмыстар жасап жатыр енді. Соның бір бағдарламасы, бір жобаның мен жетекшісімін. Татуласу сотқа дейін және сотта деген. Осы жобаға жетекшілік жасап қазір жұмысты негіздеп өзіміздің жаңағы үйретуші тренерлеріміз бар. Сөйтіп ғылыми негіздеп бір жолға салу, жаңағы мәселені, проблеманы зерттеп жатырмыз. Оның бастамасын бастап, енді жаңағы татуласу орталықтарын ашу. Сөйтіп татуласу орталықтарында осы дауларды сол жерде шешіп, халықтың арасындағы басты мақсатымыз даукестіктің деңгейін төмендету. Бұл медиациядан басқа? Жалғыз медиатор емес, ол орталықтарда. Ол жерде, біз енді айтып жүрміз, басқа да
дау шешуші өкілдері болады. Енді атап айтқанда, біз енді жаңағы медиатордан бөлек сот орындаушы болады, адвокат болады, психолог болады ол жерде. Сосында мына әлеуметтік институттардың өкілдері отыратын болады. Жаңағы даукестің деңгейін қалай төмендету. Енді бұның ішінде мынау ақсақалдар кеңесінен өкілдер болады. Сөйтіп жаңағы дауласушы тарапқа біз жүйелі жаңа комплексті дейді ғой. Сөйтіп қызмет түрін көрсетсек. Бір ғана медиатор ғана айналысып қалмайды, дауке дауласып келген адаммен онымен сол орталықтағы жаңағы психологта бірге айналысады. Конфликтолог болуы мүмкін ертең. Ардагерлердің мысалы ақсақал ардагерлердің жаңағы ақыл кеңесі керек болатын болса, ол кісілерде кірісіп, әйту даудың қайткенде де сол орталықта шешілуіне барлығы жұмылып күш салатын болады. Бұл жерде ағай, енді халық дәстүрлі сотта әдетте бір жақ бір тарап міндетті түрде өзінің наразылығын білдіріп кетіп жататын кездер болады. Бұл меніңше сіздердің бастап жатқан бастамаларыңызда екі тарапты бірдей қанағаттандыру ғой негізі. Енді біздің мақсатымыз сол. Енді сотқа келгеннен кейін, сотта мәселе шешілгеннен кейін, дау шешілгеннен кейін оның бір жағы наразы болатыны бесенеден белгілі нәрсе. Жеңген тараптың өзінде де ол сот шешімі орындалу үшін де, ол күшіне ену үшін де біршама уақыт керек. Енді дауласушы адамдар жаңа айттым ғой көбісі, ағайындар, әріптестер, көршілер. Сондықтан ол даулардың барлығы біздің орталықтарда бітімгершілікпен шешілетін болатын болса, онда дау әрі қарай ушықпайды. Ағайынгершілікті, жаңағы туыстықты, ымырашылдықтың бәрін біз сақтап қаламыз. Даукестің сөйтіп деңгейін төмендетеміз. Ал енді сотта шешілгеннен кейін белгілі ғой енді ол екі адамның аражігі ашылады, ағайынның да жаңа айтып отқан аражігі ашылады, өйтіп енді ол бітімгершіліктен бітісуден кетеді. Енді Сағатбек аға, жалпы сіздердің негізгі мақсаттарыңызды мен түсініп отырмын. Бұл рухани жаңғыру аясында баяғы билер сотын шама шарқымыз келгенше қайтадан қалпына келтіру, гуманизм, адамгершілік, ізгілікті насихаттау. Енді әлбетте ескі билерге қарап отырсақ, қағазға түспеген қаншама дала заңдар бар еді ол кезде. Ар ұяттың бір биік шыңында тұрған кезде адамдардың бір ірілігі бар еді. Қазір енді қазіргідей мына біздің қоғамға осы нәрсені алып келуге қоғамның қаншалық санасы дайын, мүмкін жұмысты қай саладан бастаған дұрыс, мүмкін билеріміздің де оған, осы ақсақалдарымыздың да шама шарқысы оған қаншалықты жете қояды. Осы сұрақ сіздерді мазаламай ма? Енді өткенде осы пилоттық жобамызды Қызылорда облысынан бастап барып ел халықпен кездесіп қайттым. Сонда халықтың арасында бұндай мәселелерді көтерген кезде барлығы құптап жатыр. Оның ішінде мынау билер институтын жаңғырту мәселесінде енді барлық жерде де Қызылорда облысында Нағи Ілиясов ауылында ақсақалдар кеңесі құрылған екен. Өткен дауларды сол ақсақалдар жиналып бірігіп шешеді екен. Сонымен қатар жаңағы тіпті жұмысқа орналастыру мәселесінде ауылда ол ақсақалдарға белгілі, мысалға қай отбасының тұрмыс жағдайы нашар, қай отбасында қаншалықты адам жұмыс істейді, ал тіпті мысалға жұмыс ауылда жұмыс болатын болса, жұмыс орны болатын болса, соған мына отбасының тұрмыс жағдайы нашар, сондықтан осы отбасыдан мына адамның тұрғаны дұрыс деп шешім шығарады екен. Сөйтіп енді ол да сол елдің ынтымақ бірлігін сақтауға ақсақалдардың араласып отырғанын көзіміз жеттенді. Сондықтан да онда билер институтын жаңғырту мәселесінде мен енді біз өзіміз осы жобамызды іске асыру барысында билер институтын жаңғырту мәселесін қойып отырмыз. Соны қайткенде де қалай жаңғыртамыз деген мәселелерін енді тетіктер қосымша қарастырылуда. Ойластырып жатырмыз енді. Негізі бұрынғы билердің шын мәнінде өзінің атына сай билер институтын жаңғыртатын болсақ, билердің қадір қасиетін қайта жаңғыртатын болсақ, сол атауымен атайтын болсақ, мысалға деймін де, ардагерлер кеңесі дейді. Неғып сол ардагерлер кеңесін билер кеңесі деп атамасқа? Сол билер ақсақалдарымыз сол кезде би деген атаққа сай болғысы келеді, би деген сөздің өзін халықтың алдында да
дауласушы тараптардың арасында да бидің жаңағы мәртебесі де жоғары болады деп ойлаймын. Меніңше, аға, көп жағдайда ертеректе шешілген дауларды қарап отырсақ, ел арасындағы осы белгілі билердің бетпеделі, олардың қоғамдағы орны көптеген даулардың ерте шешілуіне ықпал етіп отырған. Мүмкін біздің өз арамызда қазір енді осы алқа билер дейміз, ардагерлер дейміз, олар сол соттың айналасында жүреді де, жаппай халыққа немесе әлеуметке олардың бейнесі бейтаныстау болып келеді. Сондықтан да осы әділ сот алқа билердің жарнамасын қоғамдағы бір насихатына әлде де осы жетілдіру жағы жетіспей жатқан жоқ деп ойлайсыз ба? Жарнамасы жоқтың қасы. Енді жаңағы айтып отырсыз ғой, алқа билер жаңағы ас ауыр қылмыстық істер қараған кездегі алқа билер, олар бөлек, ол халықтың арасынан жаңағы таңдап алып сот билігіне араласу болды, ол бөлек. Біздің айтып отырғанымыз бұрынғы жаңағы ақсақалдар кеңесінде осы жердегі ақсақалдарды айтып отырмын, билер институтын қайта жаңғырту. Шын мәнінде жаңа айтып отырмыз енді қазір жарнаманың заманы ғой, қалай болғаны заманы. Енді қалай жасаймыз енді? Жарнама жоқтың қасы. Бұл мәселелерді бұрын кездерінде айтылып көтеріліп қойды да, қазір сиыр құйымшақтан бұл қалды мәселе. Енді мысалға біз енді бұл мәселені зерттеп отырмыз ғой енді. Сондықтан мынау азаматтық істердің басым көпшілігі, жартысын астамы осы соттарда шешілуге болады деген. Барлығы делік. Енді жаңағы мемлекеттік органдарға бір тарап мемлекеттік орган болатын болса, ол енді татуласу мәселесіне жатпайды енді. Енді жаңағы мемлекеттің мүддесі, қоғамдық мүддесі, сондықтан ол мәселелерге бір тарабы мемлекет болатын болса ол. Ал екі тарап жаңағы жеке кәсіпкері болсын, дау азаматтардың арасында болатын болсын, ол мәселелердің бәрі басым көпшілігі сотта шешілуге, бітімгершілікпен шешілуге болады деген. Біздің орталықтарда шешілуге болады. Ал енді анау қылмыстық істер болатын болса, қылмыстық істердің осы заңда қаралған шерегі белгілі, орташа қылмыстық істер, кішігірім және орташа қылмыстық істер, сосын мынау енді әкімшілік кодекске де өзгеріс енгізбекшіміз, жаңағы кішігірім зорлық-зомбылық болатын болса, екі тараптың арасындағы мәселе болатын болса, ол да осы бітімгершілікпен аяқталуға болатын істер. Басым көпшілігі осы орталықтарда жаңағы біз айтып отырған медиаторымыз бар, сот орындаушымыз бар, енді адвокаттардың араласуымен, психологтардың араласуымен бітісуге болатын істер басым көпшілігі. Сағатбек аға, жалпы енді жаңа өзіңіз айтып отырған осы бастамалар дамыған елдерде қалай шешімін тапқансыз? Әлемдік тәжірибеге қаншалықты сүйеніп отырсыз? Әлемдік тәжірибеде жаңа біз айтып жүрген дамыған елдердің барлығында дерлік бұндай орталықтар бар екен. Солардың басым көпшілігі даулардың тіпті кейбір елдерде 90%-на дейін, даулардың 90%-на дейін осы орталықтарда шешіледі екен. Ымырашылықпен, бітімгершілікпен шешіледі екен. Жаңа медиаторлардың басқа да қызметтің түрлерімен шешіледі. Де, мүмкін сол жаққа білім жетілдіріп, тәжірибе алмасып деген сияқты. Тәжірибе алмасып, кеше Сингапурға барып келді, Дубайға барып келді біздің әріптестеріміз. Сол жақтағы тәжірибемен алмасып, көзіміз жетіп қайтты, көріп жатты. Көріп сол тәжірибелеріме алмасу мәселелерін қазір өзіміз де сол тәжірибелерді осы қолданбақшымыз енді. Ал мысалға енді мынау Грузия деген, Грузия мемлекетінде дәл осындай орталықтар да бар. Онда тіпті медиаторларға мемлекет есебінен айлық та төленеді екен. Енді ана медиаторлардың жұмысын, олардың сапасы болу үшін, жаңағы дауды сол жерде шешілу үшін мемлекеттік мүдделік көрсетіп тұр. Сондықтан медиаторларға тіпті орталықта оларға айлыққа дейін төлейді. Біздегі жағдай әлі басқаша. Бізде енді жаңағы пилоттық проектілермен қазір ашатын болсақ, енді бастап жатыр. Біздің жағдайда қалай енді? Қазір енді біз қаражатты мемлекет есебінен төлейміз, я жергілікті жердегі бюджет есебінен қаражатпен қараймыз деп айта алмаймыз. Мүмкін болашақтағы шаруа шығар енді. Бірақ дегенмен де біздің ойымыз бойынша осы орталықтарда медиатор мен басқаларына жағдай жасап, сосын оларға жаңағы жасаған қызметіне талап қоймақшымыз. Біз енді оларға орын жасаймыз, тегін жасаймыз, жағдай жасаймыз, түсіндіңіз ба? Сөйтіп барынша қызметтің түрлерін тегін көрсетеміз, сөйтіп оларға талап қоймақшымыз енді. Сөйтіп жаңағы жаңағы қызметтің стандарттары болады өзі. Сол стандарттарға сәйкес сапалы қызмет жасамақшымыз енді. Енді ал жаңағы оларға
ақы төлеу мәселесін біз енді ойластырып жатырмыз, мүмкін болар. Бірақ енді бұл болашақ. Әзірге қоғамдық негізде қызмет атқара береді. Қоғамдық негізде қызмет атқара береді. Қызметтің түрлерінде жаңағы ақылы қызмет те болады, ақысыз қызметтер болады. Ақысы кезде жаңағы әлеуметтік қорғалмаған қорғалға жататын категориядағы адамдар бар ғой енді. Оларға енді тең көмек көрсетіледі. Ал басқаларына мүмкін болашақта жаңағы бұл жобаның халықаралық бойынша бізде жаңағы қаражат қойып, тегін көмек көрсетуді талап ететін боламыз. Бұл жобаның халық арасында кеңінен насихатталуы үшін жеке мүдделі азаматтар сіздерге қандай да бір көмек көрсете алады? Волонтерлық жолмен болсын, жаңағы өнер қайраткерлері, спорт қайраткерлері арқылы. Енді жоспарымызда үгіт насихатты жүйелі жүргізу үшін, ауқымды жүргізу үшін бұл мәселелерді біз енді жоспарлап жатырмыз. Сондықтан да мынау жоспарымызда жаңағы КВН көңіл тапқырлар клубы. Көңіл тапқырлар клубын шақырып, айтыскерлерді шақырып, тіпті мынау халыққа жақын өнер иелерін шақырып, тіпті жаңағы асабаларды да қоса шақырып, сонымен қатар мынау жаңағы дінбасыларды мешіттердегі үгіт насихатты да біз осы тұрғыда шақырып, бірігіп қызмет етпекшіміз енді. Халықты насихат жүргізбекшіміз. Сөйтіп халықтың арасындағы даукестің деңгейін барынша төмендетуге осы кісілердің атсалысуымен бірігіп іс-қимыл жасаймыз деп жоспар жасап жатырмыз. Халықтың сот жүйесіне деген сенімі қаншалықты деп ойлайсыз? Қанағаттанарлық деңгейде деп ойлайсыз ба? Қазір әртүрлі ел арасында әңгіме бар. Иә, тақпақтармен көп. Енді жаңағы жобаның біреуінде де үлгілі сот, үлгілі процесс мысалға деймін да, сондай жобалардың аясында да осы мәселелердің бәрі қазір зерттеліп жатыр, оңтайландырып жатыр, жүйеленіп жатыр, жұмыстар жүргізетін болып жатыр. Қайткенде де соттың қызметін жақсарту, халықтың сенімін арттыру сотқа дейін. Енді бұрын соңда да жүргізіліп жатыр жаңағы сауалнамалар бар ғой енді. Сауалнамалармен қарап отырсаңыз, енді сауалнаманы біз ғана жүргізбейміз. Сауалнаманы жаңағы шетелдің қаражат есебінен жүргізген жаңағы бастамасымен жүргізген сауалнамаларда соншалықты төмен деп айтуға болмайды. Енді мысалға кеше жаңағы тәжірибесін көріп қайтқан Сингапурда отбасылық соттар бар екен. Отбасылық соттар бар екен. Олар арнайы бөлек қосын, да? Арнайы осы сот, бірақ арнайы сот болып есептеледі. Бөлім ішінде. Арнайы сот болып. Онда осы отбасыларын сақтап қалу үшін тек қана соттың бен емес, басқа да жаңағы әлеуметтік қызмет түрлерін мамандарымен бірігіп соларды тарту арқылы қайткенде де отбасын сақтап қалуға күш салады. Болмаса ерлі зайыптылар айырылысқан жағдайда әрі қарай олармен де үгіт насихаты бар, жаңағы үйретуі бар, оқытуы бар мәселелер бар ғой. Иә, иә. Онымен де ерлі зайыптылармен айналыса береді. Ал бірақ сол жаңағы жарымжан отбасында қалған балдар солармен жүйелі қызмет етеді. Оларды тәрбиелеуі бар, материалдық жаңағы тұрғысындағы мәселелер бар. Соның бәрімен сол сот жаңағы отбасылық соттар айналысады екен. Меніңше енді біздің де болашақта осы орталықта жаңа айтып отырмын ғой, біз енді дауды тек қана шешіп қана қоймай, сол жерде жаңағы орталық басшысынан бастап жаңағы қызмет түрлері бар, барлығы сол ерлі зайыптылардың отбасын сақтап қалуға тырысу керек. Болмаған жағдайда әрі қарай жаңағы орган опеки попечительства, жаңағы қамқоршылық орны бар ма? Білім бөлімдерінің жанындағы соларды тарту керек, психологтарды тарту керек, сөйтіп әрі қарай жүйелі жұмыстар жасалу керек еді. Енді осы біздің орталықтарда сондай жағдай жасалу керек. Болатын үлкен тойлардың бастауының бәрінде негізінде үйлену той тұратын сияқты, болатын болашақта Алла сақтасын болатын қылмыстардың бәрінің негізінде осы отбасылық
ажырасулардан шығатын қылмыстар тұратын сияқты меніңше. Өйткені ол жердегі жетім бала, жетім қыз, қараусыз қалған отана, жесір әйел деген сияқты қоғамға үлкен күш тудыратын, қиындық тудыратын осы үлкен бір отбасы институтын орнына келтіруге қазір қоғам болып, ұлт болып, мемлекет болып бірінші кезекте күш салмасақ, ертең біздің жоғалтарымыз көп болатын сияқты. Мемлекеттің алтын бесігі отбасы дейтін болатын болса, негізі құрушы отбасы ғой енді негізі. Отан отбасынан басталады деген, отбасын бүйтіп сақтап қалмайтын болсақ, ол жарым-жарым отбасындағы балдардың жаңағы тәрбиесімен мемлекет жүйелі айналыспайтын болатын болса, ертең қандай жарым-жарым отбасынан қандай балдар тәрбиелеп шығады? Рахмет аға. Қазақ айтады, заңы әлсіз қоғамнан зар кетпейді дейді. Алла қаласа осы өркениетті елдерде заңымызды жан жағынан бекітіп, еліміздің жан жағынан дамытып, осы алдыңғы қатарлы әлемдегі озық мемлекеттердің қатарынан тұруына жұмыс жасап жатырмыз. Алла істеріңізге береке берсін. Осы салада жүрген азаматтардың барлығының істеріне береке берсін. Сіздерге үлкен табыс, мына жобаларыңызға сәттілік тілейміз. Аман болыңыздар. Біздің бүгінгі бағдарламамыз осы жерден тәмам. Ел мен жұрт аман, ойымыз орамды, сөзіміз сүбелі болсын.